Дайындықсыз үйленбе кітабы Ақан Мергенбайдың тұңғыш туындысы. Ол отбасы саласы бойынша тренер, сарапшы және осы бағытта кеңес береді. Ол халықаралық Эриксон Коучинг университеті мен Санкт-Петербургтегі Гештальт институтында білім алған. Ақан Мергенбай бұл кітапта соңғы 10 жылдық тәжірибесімен бөлсет. Кітап негізі бұл қыз бала үшін жігітін болашақ жарын кездестірмей тұрған кезде. Жігітке болашақ өзінің жұбайын таппай тұрған кездегі оқитын кітап негізі. Одан кейін бұл кітапта біраз енді мәселелер көтерілген. Соның ішінде мысалы бір мәселе, мен не үшін үйленем, немесе сіз не үшін үйленесіз, немесе не үшін тұрмысқа шығасыз. Осы жерде де біраз адамдар абдырап жауап бере алмай қалады. Сол кездегі өте маңызды дүниелердің бірі, отбасын құрам деген адам үшін, немесе тұрмысқа шығам деген, тұрмыс құрам деген қыз бала үшін мен кіммін, яғни менің көзқарастарым қандай, менің ұстанымдарым, менің өзімнің ұлы мұрат десек болады, одан кейін барып өзімнің құндылықтарым, осы нәрселерді анықтаудың негізінде болашақ менің жарым, немесе болашақ менің адамымның портреті анықталады. Дайындықсыз үйленбе нұсқаулығы шарттар, мен кіммін, маған қандай отбасы керек атты үш бөлімнен тұрады. Сондай ақ онда отбасы құрудың төрт кезеңін көрсетеді. Қазіргі біздің заманымыздағы мынау тәуелсіз еліміз жастардың айналасында көп мәселе бар. Соның бірі мынау үйлену, үй болу, отау тігу деген сияқты қазақтың дәстүрімен жалғасып жатқан мәселелер. Осы проблемаларды көтеріп, соңғы жылдары өзінің түйген ойларын ортаға салып, осы кітабында сол жаңағы нұсқаулық тұрғысында адамдарға ақыл кеңес беретін сондай бір жақсы туынды шығарып отыр. Бұл кітаптың сондай бір маңызды мәні осы жатыр деп ойлаймын. Автор кітабының соңын отбасылық өмірде қажетті 10 түйінмен түйіндейді. Кітаптың тұсаукесеріне келген қонақтар нұсқаулық өз аудиториясын табатынына сенім білдірді. Тілек Қайыржан, Марат Ахметжанов, Алмас Садақас, Көкше ақпарат.